Қалайсың, келіпті ғой қыз. Қайырлы күн. Қалайсыздар? Өмірің өзгеріп жатыр ма? Қалайсыздар? Жай жайлап. Жақсы, күшті ғой енді. Не, бәрі жақсы болады деген ойдамын енді болашақта. Болашақта Алматыда боласың деген ойдамыз. Алматыда боламын. Кетіп қалмайсың ба? Жоқ. Не бұл? Жеп сен сұлтан ба? Көріп қойды оқырмандар, барлығы көріп қойды ғой не бар екенін. Құрт қой, құрт. Үстіндегі киім неге мыж-мыж деп ойлаймыз? Үйімде үтігім жоқ. Оқырмандардан үтік сұрап отыр. Құрметті оқырмандар, Гүлбаршын үтік әперсеңіздер болады. Иә, болады де. Ой, айтам просто, шынымен үйімде үтік жоқ, содан кейін өйстіп мыж-мыж киіп жүремін киімдер. Осы бір балаяқтың үтігіне рахмет, мен киімді осы жаққа келіп үтіктеймін всегда. Дастан неге көңіл күйің жоқ? Ой, кешігіп қалдым просто. Ұйықтап қалдың ба? Иә. Сен ерте тұрушы едің ғой негізі? Негізі иә. Бірақ өлең дайындадым. Қашан? Суббота, Алла қаласа, керемет номер дайындап жатыр. Еділ мен Ботадан озып кететін секілді көремін. Кеткенде просто былай да. Олардікі, олардікі ұмытып кетеді. Ұмытылып қала ма? Достар, бір роза, пожалуйста. Екі роза, екі роза. Екеу, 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 біреу. Иконай, рахмет. Не жеп жатсың? Дәрі жеп отырмын. О, Назим. Қандай дәрі бұл? Майкл, рахмет. Аскорбинка. Витамин көбейте көтеріп жүрмін мен. Витамин көтеріп отырмын. Жерде Дастан бар ғой. Аяулымды тамаққа шақырып жатыр. Жоқ, жаңа кесе бер, қашпасай. Қалай? Дастан, жаным, көп-көп рахмет. Жаным дейді сені. Ұялмайсың ба? Сәлеметсіздер ме? Лак. Лак берші, лак берші. Берші, бере саласың. Не, көзіне не бар? Ұйықтап қалыппын да, Айдана звондап жатыр. Қойып жіберген сол. О, смузи. Қалайсыздар, қайырлы күн. Махаббат екеуміз әлі үміткер күтіп. Неге видеоға Үміткер. Кеше ғана келдің ғой сен. Кеше ғана келсем де. Ақ үміткер келдіңіздер, қара. Жоқ, мен қабылдай беремін, қара нәсіл болсын, ақ нәсіл болсын. Негр келсе ма? Бәрібір мәселе. Негр қабылдаймын дейді Құндыз. Негрдің қай жеріне қызығып қабылдайды екен? Қабылдай беремін мен. О, Жанғали, қалайсың? Бартер. Бота, жеңдіңдер деп ойлайсыңдар ма кешегі голосованияда? Конечно, смело ғой. 96-да. Әлі конкуренттер бар әлі. Бірінші орында тұр ғой. Жанылхан бар әлі. Ой, біз Жанғали мен Жаннұр сияқтымыз ғой примерно. Оны қай жерден көреді? Дастандар жақсы номер дайындап отыр. Дастанның настройы күшті. Иә, сондықтан да Дастаннан қорқу керек. Дастан жеңем деп едім ғой. Дастан. Онда, все хорошо. Не пятна, ну. А? Не пятна. Кімді көріп атсың? Біреуге звондап жатыр мына жерде. Не болды? Қанша ойын ұтылдың или ұттың? Алибан ұттым мен. Қанша? Үш рет ұттым қатарынан. Жандармен ойнайықшы бір күні, Алла қаласа. 15 ойынға дейін жеңіліп қалады. Ой, мен сен смело жеңемін, мен адамдарым күшті негізі. Күшті дейді. Қазір ұстатпайтын боламын ғой. Сіз ерекше киініп алыпсыз бүгінгі образыңыз, көзіңіз анандай бір. Анандай арабский макияж сияқты, подводка. Үміткер келетін шығар. Махаббат. Мен өзім боянып алдым бүгін. Үміткерлерін үміткер шақыр давай. Үміткерлер келіңдерші, өтініш, бір күн болмай прям андай болды. Сөйтіп. Бай, астан түсіртке тоқтай, дұрыстап түсірдесең. Астан жоғарыға ғой. Или жоғарыдан астыға ма? Қалай ыңғайлы сізге? Бүйтіп кесіп қарап тұрайын да. Төменнен түссе. Төменнен түссе. Не болды? 0,5-пен түсірейін. Не? Бірінші маусым сила. Там кетшей, блин. Қара енді өзі. Бағана бір құшақтасып отырады ше, бірдеңке кіресің, бірдеңке былай деп тұр, значит. Қаз көрдіңіз сразу. Бүгін нормально, денсаулық бәрі дұрыс. Бірінші маусымда кішкене арақ тауып едің, неге? Сен немене фигурама қарап не болды? Мен сені ойламадым. Ойлама. Это для здоровья вредно, слишком артық. Ойлама, ойлама, саған сүйектерің болса сүйек іздеп отыра берсейші. Позвоночнигің ауырлық түседі. Уайымдама. Потом грыжа пайда болады. Уайымдамай, сен позвоночнигіңді аламыз. Оқырмандар, Гүлбаршынға тіркелейікші барлығымыз. Тіркеліңіздерші маған, достар. Менің енді үміткерім бар. Бүгін бізде бірінші Иә, кездесу 50 000-ға болады. Қанша подписчик жетпей елу жатыр? мыңға аз ғана қалып, бір 2000 ба, сондай. Құрметті, қане, барлығымыз эфир орынды болды, Замира ханым айтқан Ыңғайсыз сөздер. жағдай болды шын. Орынсыз, өте қате. Өз жасына сай не емес дейді, өзі істейді. Не айтасың? Аузым ашылып қалды ғой, айтар сөзім жоқ. Че-то Аяулым қызғанып қалған секілді. Енді оның жігіті мен сұрағанына менімен биле дегеніне мен кінәлі емеспін. Енді сен о жаңағындай женская солидарность. Солидарность. Где? Енді женская солидарность, сондай нәрсе айтты. Өнерде женская Менің жігітім солай. Өнерде женский солидарность деген жоқ. Сен де, мысалы, жігітің болса, басқа киноларға түсесің ғой басқа жігіттермен деген сияқты ғой бұл Қандай жерде. Взглядпен, я не знаю даже. Қандай взглядпен? Тангода сондай взгляд болады, Махаббат, че ты? Сен кәдімгідей Аяулымды қолдап жатқан сияқтысың, подругам ба? Енді қарасаңыздаршы, не істеп отырғанын. Жылап жатыр, иә, түсініп тұрмын. Видно ғой қызға. Мен нақтырақ айта кет, бұл жерде кім кінәлі? Бұл жерде Жаңылхан попросить еткен, Аяулымды неге попросить еткен? Жаңылхан кінәлі.